Біркен ұлттар ұйымы Сирияның Алеппо қаласындағы тұрғындарға гуманитарлық көмек беру үшін қарулы қақтығыстарды жедел тоқтатуға шақырды. Себебі шаһардағы ауызсу жүйесі мен жарық желілерінің басым бөлігі істен шыққан. Дүниежүзілік ұйым сарапшыларының мәлімдеуінше Алеппода тұратын 2 миллионға жуық адамға жарық пен ауызсу жетпейді. ЮНИСЕФ қоры мұнда тұратын бүлдіршіндердің көбі ағзадағы судың кемдігінен үнемі дене қызуы көтеріліп жүретін дертке шалдыққанын айтып отыр. Оған қоса бүгінде қаладағы ауа температурасы да 40 градусқа дейін көтеріліп кеткен. Осы жағдайларды ескерген Біріккен ұлттар ұйымы аймақтағы соғысушы тараптарға аптасына 48 сағатқа соғысты тоқтатуға шақырды. Осы аралықта олар тұрғындарға қажетті азық-түлік пен дәрі-дәрмек жеткізуге ниетті. Айтуларынша, шаһардағы тағам қоры тамыз айының ортасына толықтай таусылуы мүмкін.